Спорттың адам өмірінде алатын орны ерекше. Спортпен айналысқан адамның денсаулығы мықты, шыдамды әрі шымыр болып келеді. Біздің ата бабаларымыз «Тәні саудың жаны сау» немесе «Бірінші байлық – денсаулық» деп бекер айтпаған. Әлемдік спорт энциклопедиялары бойынша, әлемде 8 мыңнан астам спорт түрі бар. Олардың ең танымал спорт түріне футбол жатады. Футбол – барлығына ұнайтын ойын, өйткені оның пайдасы өте көп. Футбол – ашық ауада өтетін спорт. Футбол ойнау адамды сергек және сау етеді, өйткені футбол ойнаған кезде бұлшық еттеріміз күшейеді, сонымен қатар майлар жағылады. Ойын азаматтардың патриоттық сезімін дамытады, өйткені олар өз елінің командасына қолдау көрсетеді. Қазіргі таңда әлемдегі қалалардың көрікті жерлеріне футбол алаңдары көптеп салынуда. Футбол ережелері қамтылған заманауи топтық ретінде 1863 жылы Англияда тіркелді. Дегенмен археологиялық зерттеулер нәтижесінде табылған фрескалар мен тарихи ескерткіштерге мән беріп қарайтын болсақ, адам баласының допты ежелден бері теуіп келетінін байқаймыз. Футболдың сұлулығы жанкүйерлердің жарқын эмоцияларында, эмблемалар мен клубтардың әртүрлілігінде және өз командаңыздың жеңістеріне мақтаныш сезімін сезіну мүмкіндігінде. Маған атақты футболшылардың әлем және клубтық чемпионаттарында қалай өнер көрсететінін, оларда алаңда қалай тез жылжып, финт жасап, тамаша гол соғатынын көргенді ұнатамын. Сіздермен болған мен, номер 66 жалпы орта білім беретін мектебінің 8 А сынып оқушысы Дүйсен Айсана.